Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтары студияда Алматы ханым. Үкімет 2025 жылға дейін елдегі ішкі жалпы өнімдегі шағын және орта бизнес үлесін 35%-ға жеткізуді жоспарлап отыр. Бүгінге ол 38%. Бұл туралы Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Маминнің төрағалығымен өткен селекторлық кеңесте айтылды. Сондай-ақ жиында елдегі бизнес ахуалды жақсарту шаралары қаралды. Тіпті кәсіпкерлікті ілгерілету мақсатында 8 топтамадан тұратын арнайы заңнама қабылданып, бизнесті қолдау жөніндегі 43 қосымша іс-шара жоспары әзірленген. Үкімет отырысында қаралған тағы бір мәселе өңірлердегі күзгі қысқа маусымға дайындық барысы. Қазақстан Республикасы энергетика министрі Нұрлан Ноғаевтың айтуынша, алдағы маусымға дайындық қызу. Республика бойынша 8 энергетикалық блок пен 59 қазандық 44 турбинаға жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Үкімет басшысының тапсырмасына сәйкес Алматы облысы әкімдігі де жауаптыларға тапсырма жүктеді. Аймақ әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Махатұлы, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысы Бағлан Теникеновке жылыту маусымына жан-жақты қамдануды тапсырды. Көмір қоймаларын толықтырып, баға тұрақтылығын қамтамасыз етуді талап етті. Еңбегім ұтылмайды. Парламент сөзі арнайы сыйлығы биыл белгілі журналист Бейсен Құранбекке тағайындалды. Игі ұсыныс мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин тарапынан жасалды. Мәжіліс спикері пікірінше өмірден ерте кетсе де отандық тележурналистика дамуына зор үлес қосты. Оның жоғарғы кәсіби шеберлігі кең ауқымда мойындауға лайықты. Айта кетелік, биыл үміткерлер жеті аталым бойынша өзара сынға түскен болатын. Бүгінге жеңімпаздар белгілі. Нұрлан Нығматулин оларды кәсіби мерекелеріне орай құттықтау лебізін жолдады. Коронавирусқа байланысты марапаттау рәсімі парламенттің күзгі сессиясы барысында өтеді. Жетісулы Ғажар Қалиева жылдың үздік мемлекеттік қызметшісі атанды. Қапшағай қалалық білім бөлімінің бас маманы республикалық байқауда топ жарып үздік шықты. 17 облыс қатысқан дода 50-ге жуық мемлекеттік қызметшілер арасынан білім мен біліктілікті танытып, бас бәйгені еленді. Жеңімпаз агенттіктің арнайы төсбелгісін кеудесіне тақты. Жалпы абырой бұл қызметті Алматы облысында 7200-ге жуық адам атқарып келеді. Оның 31%-ы жастар. Бүгінде жас мемлекеттік қызметшілерге салада өсуіне бар мүмкіншілік жасалған дейді департамент басшысы Ләззат Бейсеқұлова. Ол сала мамандарын 23 маусым мемлекеттік қызметшілер күніне орай онлайн режимде құттықтады. Ел абыройын асқақтатып, Қазақстан халқының тұрмыс сапасы мен әл-ауқатының артуына үлес қосып жүрген мемлекеттік қызметшілерге жүрек жарды лебізін білдірді. Мемлекеттік қызметшілер мемлекет пен халықтың ортасында алтын көпір болып табылады. Олар өздерінің жұмыстарын, жаңағы этика нормаларын сақтап, кәсіби біліктілігін биік, жаңағы жоғары ұстап қызметін атқарып жатса, онда біз халықтың көңілінен шықтық деген сөз. Біздің департаменттің жалпы міндеті, ол қадағалаушық функциялар бар. Сондықтан осы Алматы облысындағы мемлекеттік қызметшілердің жұмысын мінсіз жасау үшін, мінсіз атқару үшін біз көптеген методикалық, консультациялық жұмыстар жасап жатамыз. Заң бұзылушылықтар мемлекеттік қызметшілер тарапынан болмау үшін соның алдын алуға тырысып жатамыз. Мысалы, 2016-2017 жылға қарағанда біздің Алматы облысының мемлекеттік қызметшілері үш есе заң бұзылушылықтарды азырақ жақсы бойынша көрсеткіштер көрсетіліп отыр, мониторинг соны көрсетіп отыр. Сондықтан жұмысымызды арқарай іске асырып жатырмыз. Сарқан ауданында жұмыспен қамтудың жол картасын іске асыруға бюджеттен 1,5 миллиард теңге бөлінген. Басаяға 45 нысан күрделі және ағымдағы жөндеуден өтпек. Бағдарлама аясында 400-ден аса жергілікті тұрғын жұмыспен қамтылған.
Сархын қаласында 24 көп қабатты тұрғын үй бар. Биыл соның 9-ның ауласын абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. 178 миллион теңге қарастырылыпты. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша 26 жергілікті тұрғын жұмысқа тартылған. Құрылыс тамызда аяқталуы тиіс. Мұнда балалар ойын, спорт алаңдары, автотұрақ салынып, толығымен жарықтандырылады. Ең бастысы, қалада орталық жылу қазандығы қайта жаңармақ. 5 жыл бұрын салынған қазандыққа осы маусымда алғаш рет ағымды жөндеу жүргізіліп жатыр. Сархан қаласында орналасқан барлық әкімшілік ғимараттай көп қабат тұрғын үйлерінің бәрі сол орталық жылу қазандығы арқылы жылуын алуда. Ол нысандарында тапсыру мерзімі 30 шілде 30 тамыз 2020 жылдың график бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Уақытына үлгеруге тырысамыз. Себебі ар жағында бізге оны сынап баптау жұмыстары да қарастырылған. Атаулы бағдарлама аясында Қарабөгет ауылдық округіндегі мәдениет үйде күрделі жөндеуден өтеді. Жаңа ғимарат 220 орынға арнап салынады. Бұрынғысының іргетасы осыдан 47 жыл бұрын қаланыпты. Ескіргені сонша бұрынғы керегелері қираған. Ауыл тұрғындары қуанып жүр. Көптен көкейде жүрген мәселе. Мердігерлер сапалы саламыз деп сендіріп отыр. Демонтажный жұмыстары 100%-ға бітті. Енді қазір сейсмоусиление дейді. Сейсмоусиление стенды, сейсмоусиление фундамента дейді. Сол жұмыстары атқарылып атыр. Бірінші июньнен бастағамыз. Бітіру мерзім уақыты 5 ай. Бірінші ноябрьде өткіземіз. Жұмыс жүрісі бәрі график бойынша. Жол картасы бойынша 29 адам жұмыс істеп жатыр. Жол картасының игілігін Екаш ауылы халқы да көргелі отыр. Округтегі ішкі жолдарға асфальт төсеу жұмыстары қауырт. Орталық екі көшеге қиыршық тас төсеп, тегістеп жатыр. Жобаға 170 миллион теңге жұмсалмақ. Қазіргі уақытта 3,5 шақырымы төселді. Бейсенбі күндері жаңағы орталық көшеге Аманжол көшесіне асфальт төселу басталады. Сонымен қатар Тополёк ауылында қиыршық тастар жөндеу жұмыстары басталады. Онда жасалатын жұмыс 4 шақырым. Жұмыспен қамту орталығынан округ бойынша 23 адам тартылған. Оның 21-і Екаш ауылында, 2-і Тополёк ауылында. Жалпы биыл сарғандықтар үшін жақсы жаңалық көп. Аудан бойынша 62 шақырым жолға орташа және ағымды жөндеу жүргізіледі. Бұл мақсатқа 655 миллион қазына қаржысы бағытталыпты. Рахат Рахымжанов, Мади Байбосынов, Жетісу арнасы. Әлемде 9 миллион 200 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 480 мыңға жуық адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллионға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Жаһан жаңалықтарын көрейік. Италиядағы ең ірі Тразимоно көлінің жағасында ерекше концерт өтті. Блюз музыкасын орындайтын музыканттар барлық қауіпсіздік шарасын сақтап, жанкүйерлерін өз өнерімен қуантты. Өнер ұжымы балықшылардан 4 қайық жалдап, оған аспаптары мен қажетті техникасын тиеп, жағадан сәл қашықтап концерт берді. Еуропада коронавирус індетіне ең көп зардап шеккен Италияда шектеу шаралары біртіндеп жеңілдетіліп жатыр. 15 маусымнан бастап елде мерекелік шаралар ұйымдастыруға рұқсат берілді. Алайда іс-шараға қатысушылардың барлығы санитарлық талаптарды сақтауы тиіс. Йога тәж вирусының алдын алып, індетпен күресуге көмектеседі. Үнді премьер-министрі Нарендра Моди халықаралық йога күніне орай осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша, тыныс алу жаттығулары адамның иммунитетін арттырып, вирусты емдеуге септігін тигізеді. Алайда билік халықтан бұл күнді шама келгенше үйде атап өтуге шақырды. Айта кетейік, Үндістанда коронавирустың таралуы бәсеңдемей тұр. Бұл мемлекет қазір әлемде ауруға шалдыққандар саны бойынша 4-ші орында. Ал Киевте 10 қабатты тұрғын үйдің бір бөлігі құлады. Салдарынан 20-дан астам адам баспанасыз қалды. Апат жексенбі күні болған. Алдын ала ақпар бойынша көп қабатты тұрғын үйлердің бірінде газ жарылып, бірнеше қабат қираған. Құтқарушылар үйден 23 адамды эвакуациялады. Олардың 3-і үйінді астынан табылған. Төтенше жағдайлар қызметі үй астында қалған 3 тұрғынның қаза тапқанын хабарлайды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 20-30-да қайта қауышамыз.